Кеш қымбатты көрермен, эфирде елге қызмет хабары студияда Гүлсезім Әбдіжәлел. Қымбатты көрермен, бүгін жеке тұлғалардың мүлік және көлік құралдары салығын, жеке тұлғаның активтері мен міндеттемелері туралы декларациясын, және жеке тұлғалардың банкроттығы тақырыбында сұхбат жүргізетін боламыз. Біздің сұрағымызға жауап беретін Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Нұрсұлтан Сәдуақасов, қош келдіңіз. Қайырлы күн. Ендеше сұхбатымызды көп кешіктірмей бастасақ, ең алдымен осы жеке тұлғалардың мүлік және көлік құралдары салығына тоқталып өтейік. Салық басқармасына бармай-ақ, салық сомасын қайдан білсек болады? Ол үшін арнайы біздің портал бар. Қазақстан Республикасының қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитетінің порталы бар. kgd.gov.kz. Сол сайтта арнайы бөлімше бар. Осы азаматтардың қарыз жөніндегі мәліметті сол жерден білуге болады. Және де мобильді қосымшалар бар, есалық азамат деген. Содан білуге болады. Ол есалық азаматты өздеріңізге белгілі App Store, болмаса Play Market қосымшаларынан желілерінен жүктеп алуға болады. Және де біз мемлекеттік кірістер басқармасы Ақтөбе қаласы бойынша тұрақты түрде SMS хабарламалар жіберіп тұрамыз. Қарыз бар жөнінде сол жерде біздің телефондар көрсетіледі, сол жаққа звондап білуге болады. Түсінікті. Не себепті жыл сайын көліктің салығы өседі, ал мүлік салығы өспейді? Бұл сұрақтың жауабы негізі өте оңай. Себебі көлік құралдары ол салық ставкасы айлық есептік көрсеткішке байланысты. Яғни жыл сайын айлық есептік көрсеткіш өскен сайын көлік салығы соған сәйкес өсіп отырады. Ал мүлік салығы ол өкілеттік органдар бар. Біздер сол мүлік салығының құнын бізге береді. Соған салынатын арнайы салық ставкасымен ол өзгермейді. Енді осы көлік салығының өсуіне байланысты осындай сұрақтар туындап жатады халық тарапынан да. Бұл салықты қалай төлейді халық жалпы? Қанша уақытта төлеп бітіру керек? Бұл салықтардың өздерінің срок мерзімдері бар. Көлік салығының мерзімі ол ағымдағы жылдың, мысалға есепті салық кезеңінің салығын сол жылдан кейінгі 1 сәуірден кешіктірмей төлеу керек. Мысал ретінде айтып кетейін, мысалға қазір 22 жылдың төлеу мерзімі келіп отыр. Ол 22 жылдың салығын осы 23 жылдың 1 сәуіріне дейін төлеп болу керек. Төлемеген жағдайда үстіне өсім бұл қосылатын болады. Мүлік салығының дәл осылай, бірақ 23 жылдың 1 қазанына дейін төлеп болу керек. 22-нің салығын 23-тің 1 қазанына дейін төлеп болу керек. Яғни уақыттарында айырмашылық бар, бірақ екеуіне де қолданылатын іс-шара бірдей. Төлемеген жағдайда. Төлемеген жағдайда өсім бұл жүреді. Және одан ары қарай ұзақ уақыт бойы төлемесе сот орындаушылары арқылы біз мәжбүрлеп өндіріп аламыз. Түсінікті. Ендігі кезекте осы көлікке тоқталсақ, ұрланған көлікке тоқталайықшы, осыған байланысты қандай да бір жүргізілген немесе берілетін бір көмектер бар ма, немесе көлік салығына тоқталайық. Көлік салығына байланысты бір қандай көрсетілетін көмектер бар сіздердің тараптарыңызда? Көмектер болғанда бізде Қазақстан Республикасының салық кодексінің 492 бабына сәйкес жеңілдіктер қарастырылған. Бірінші, осы жеңілдікті қолданылатын азаматтар, олар көпбалалы аналар, алтын алқа және күміс алқа белгілерін алған аналар, көліктің қозғалтқышының көлемі 4000-нан аспайтын, бір ғана көліктен босатыла алады. Ал егер 4000-нан асып кететін болса, көлемі онда босатылмайды. Келесі санатта бізде Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер, болмаса сол кісілерге теңестірілген адамдар бар, олар дәл осындай босатыла алады. Яғни, тоже 4000-нан аспайтын көлік қозғалтқышының көлемі және бір ғана көліктен босатылады. Түсінікті. Яғни арнайы категориядағы тұлғалар ғана осы жеңілдікті жаңағы ала алады өзіне. Иә. Келесі жеңілдік емес. Енді ұрланған көліктер жаңа айтып кеттіңіз.
уәкілетті органдарда сол көліктің ұрланғаны жөніндегі іс қозғалған күннен бастап, салықты есептеуді біз тоқтатамыз. Яғни оған дейін босатылмайды, сол күнге дейін. Және де осы іс тоқтатылған күннен бастап, қайтадан салықты есептеуді бастаймыз. Түсіндім. Осы мүлік және көлік құралдары салығының төлеу мерзіміне тоқталайық. Жаңа өзіңіз айтып өткендей толықтырып айтып өтсеңіз. Сіздердің жұмыс тәжірибелеріңізде осындай жағдайлар көп кездеседі ме? Адамдар білмей қалып, уақытын кешіктіріп қалған кездері, өсімпұлды немесе көп жинап жаңағыдай бір конфликт болған кездер? Конфликт болдырмауға тырысамыз, бірақ кейбір кезде түсініспеушіліктер болып қалады. Өзіңізге жаңа айтып кеткендей, төлеу үшін, мысалға, көлік салығының төлемі жыл біткеннен кейін 3 ай уақыт беріледі төлеуге. 22 жыл бітті, қаңтардың бірінен бастап, сәуірдің біріне дейін 3 ай уақыты бар төлеуге болады. Және ол туралы, мысалға, біз айтып кеттілу, SMS хабарламалар жіберіліп отырады, және де порталдарда, және де екінші деңгейлі банктердің қосымшаларында барлық жерде қарыздар шығып тұрады. Және мүлік салығы дәл осылай принциппен хабарландырылып, жүзеге асырылады. Жаңа өзіңіз айтып өткенде арнайы порталдар бар, арнайы сайт, оның ішіне салық азамат қосымшасы арқылы кез келген құжатты да сол жақтан рәсімдеуге болады, және арнайы қосымшалар арқылы SMS-хаттар жіберіліп отырады. Мысалға, уақыт мерзімі асып кетсе де, өсімпіл болса да, осы арнайы SMS-хаттар арқылы жеке тұлға өзі мәлімет алып отырады. Осы порталдарға байланысты, мысалға, есалық азамат қосымшасына байланысты, сіздерде арнайы бір түсіндірме жұмыстары жүргізілей ме халыққа? Мысалға, сіздің құжатыңыз осындай жерде орналасады, кірсеңіз мына тетікті басасыз деген сияқты. Ең алдымен баршаға мәлім YouTube каналы бар, канал емес, қосымшасы. Сонда барлығы көрсетілген. Жаңа видео ұстаз дейді ме? Сол барлығы қалай оны жүктеу алуға болады, және қалай қолдануға болады, сол жерде видео бар. Және бізде тұрақты түрде 90-ына бір рет деп айтса болады, біз акция шаралары жүргізіп отырамыз. Халықтың қатысуымен? Иә, мобильді қосымшаларды таныстыру бойынша. Солай айтса болатын шығар. Мысалға, біз алдыңғы жылдың қазан айында біздің Керуен Сити орталығында, ойын сауық орталығында үлкен шара өткіздік. Осы мобильді қосымшаларды, арнайы мобильді қосымшаларды халыққа таныстыру бойынша, жеткізу бойынша, хабарландыру бойынша. Және де автобустарда брошюрка дейді, соны таратып отырамыз. Және бүткіл қала бойынша барлық жерде емес шығар, бірақ орталық жақтарында баннер емес, жарнама көрсететін экрандар бар, соларда осыны көрсетіп отырамыз. Яғни іс-шаралар жүргізіледі. Осы халықтың қатысуымен өтетін іс-шара жиынға тоқталайық, халық тарапынан халықтың белсенділігі қандай? Осындай бір жаңа ақпаратты білудегі, немесе халық тарапынан көбіне қойылатын сұрақтар қандай? Халықты не мазалайды? Қандай сұрақтар салыққа байланысты? Салыққа байланысты, мен алдымен қосымшаларға тоқталып кетсем болды ма? Есалық азамат деген қосымша, ол өте ыңғайлы, ақсыз, тегін, оны жүктеу алу. Ішінде айлық беткенде жеке тұлғаларын салықтары туралы мәліметте білуге болады. Және де тағы да 14 мемлекеттік қызмет алуға болады. Сол жерден. Халық тарапынан ешқандай наразылық жоқ деп ойлаймын. Себебі барлық бұқаралық ақпарат құралдары арқылы біз осы өзгерістер туралы, немесе қалай төлеу керек екен, қалай есептелу керек екен бәрін айтып отырамыз. Біздің мемлекеттік кірістер комитетінің порталында арнайы калькулятор бар, көлік салығын есептеу үшін. Қозғалтқыш көлемін енгізеді, қай жылғы кейін енгізеді, сол жерден калькулятор есептеп береді оны. Ендеше барлығы түсінікті, осы көлік және мүлік салығы тақырыбынан ойысып, жеке тұлғаның активтері мен міндеттемелері туралы декларация тақырыбында сұрақтарымызға алмассақ. Кірістер мен мүлік туралы декларацияны және активтер мен міндеттемелері туралы декларацияны
кім ұсынуға міндетті? Бұл жерде кірістер мен мүлік туралы декларацияны 270-ші форма, өзінің формасының нөмірі осы. Бұл форманы, декларацияны жыл сайын мемлекет қызметшілер тапсырады. Ол жерде көрсетілетін мәліметтерді салықтық есептік кезеңінің 31 желтоқсанындағы мәліметтерді көрсетеді. Ал келесі активтер мен міндеттемелер туралы декларацияны, оны квазимемлекеттік сектордың қызметкерлері ағымдағы осы 23 жылдан бастап тапсырды. Бұл жалпыға бірде декларациялардың екінші сатысының басталуы. Тағы не осы ол екен? Енді осы тұста мен сұрақ қойып өтсем. Мына декларацияны жалпы кімдер тапсырады, қалай тапсыратынына өзіңіз тоқталып кетіп жатырсыз. Декларацияны тапсыру әдістеріне және оның мерзіміне тоқталайықшы. Негізгі нағыз керек информация. Кірістер мен мүлік туралы декларацияны және де активтер мен міндеттемелер туралы декларацияны жаңа айтылып кеткен есалық азамат қосымшасы арқылы тапсыруға болады. Яғни онлайн түрде де тапсыруға болады. Онлайн түрде тапсыруға болады. Және де электрондық цифрлық кілт арқылы салық төлеушілердің электрондық кабинеті бар. Сол кабинет арқылы тапсыруға болады. Және де электрондық үкімет веб-порталы арқылы тапсыруға болады. Бұл бірінші әдісі электронды түрде тапсыруға. Және келесі әдісі ол қағаз тасығышта тапсыруға болады. Қағаз тасығышта біздің мемлекет кірістер органдарына келіп тапсыруға болады қолма-қол. Және де азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы тапсыруға болады. Арнайы тұлға осы декларацияны тапсырды, барлығын сай онлайн түрде тапсырды, барлығы дұрыс. Енді бұның қаралу мерзімі қанша уақыт алады? Қаралу мерзімінен бұрын тапсыру мерзімін айтып кетсем. Тапсыру мерзімі электронды түрде 15-ші 42-ке дейін тапсыруға болады. Яғни осы салықтық есептік кезеңінен кейінгі жылдың 15-ші 42-кінен кешіктірілмей тапсырылу керек. Ал қағаз тасығышта 15-ші шілдеге дейін тапсырылу керек. Мысал ретінде айтсам, 22-ші жылдың декларациясын 23-тің 15-ші шілдесіне дейін қағаз тасығышта 15-ші 42-ке дейін электронды түрде тапсыруға болады. Енді тұлғалардың арасында қандай да бір мәселелер туындап жатады. Декларацияны тапсырмаған жағдайда қандай іс-шаралар қолданады? Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 272-ші бабына сәйкес тапсырмаған жағдайда бірінші рет ескерту беріледі. Осы ескерту берілген күннен бастап бір жыл, яғни 365 күннің ішінде қайталайтын болса, онда айыппұл салынады. Айыппұлдың сомасы 15 айлық есептік көрсеткіш. Түсінікті. Енді осы жеке тұлғалардың банкроттығына тоқталайық осы тұста. Қазақстандықтар 2023 жылғы 3 наурыздан бастап өзін банкрот деп жариялау үшін арнайы өтініш беру керек. Яғни өтініш бере алады. Осыған қысқаша тоқталып өтіңізші, толықтай ақпарат беріп өтсеңіз осы тақырыпта. Қалай береді? Қандай құжаттарды жинау тиіс? Бұл біздің елімізде жаңа заң. 22 жылдың 29 желтоқсанында енгізілді. Үш түрі бар. Сот банкроттығы, соттан тыс банкроттығы, және де азаматтың, тұлғаның төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Мемлекет кірістер органының құзыретінде тек қана соттан тыс банкроттығы қарастырылады. Осыған тоқталып кететін болсақ, оның бірнеше условиялары бар дейді ол. Бірнеше условиялары бар. Бірінші, ол қарыздары банктер, микроқаржылық ұйымдар және коллекторлық ұйымдар алдында болса ғана осы қызметке жүгіне алады. Қарызының сомасы 1600 айлық есептік көрсеткіштен аспау керек. Ол шамамен 5,5 миллион теңге. Өтініш осы қызметке жүгініп, өтініш берген күннен бастап 12 ай ішінде міндеттемелер өтелмеуі тиіс. Және ол кісілерде, ол тұлғаларда мүлік болмау керек ешқандайда, және де ортақ мүліктер болмау керек. Осы тұста банкроттыққа тоқталайықшы.
Бұл екі бөлінеді, сот арқылы және соттан тыс өзіңіз айтып өткенде осыған тоқталсаңыз. Жаңа мен тоқталып кеткенім, бұл соттан тыс банкроттық. Соттан тыс банкроттыққа жүгінетін условияларын айтып кеттім жаңа сізге. Келесі... Соттан тыс банкроттыққа тоқталайық қашан қолданылады? Қандай жағдайда? Соттан тыс банкроттық өтініш береді. Өтініш берген күннен бастап, мемлекет кірістер органдары оны қарастырады. Және барлық осы шараларға сәйкес келетін болса, оны банкрот деп таниды. Жақсы. Енді біз осы 2023 жылғы 13-ші наурыздан бастап, өзін банкрот деп жариялау үшін өтініш беру тақырбына тоқталып жатырмыз. Осы тұста өзін банкрот деп жариялаған адамдар үшін қандай салдар бар? Қандай жағдайлар болу мүмкін? Ең бірінші, ол 5 жылға дейін несиелер алмай қалады. Несие алуға шектеу қойылады. Және де осы банкроттық қызметіне тек 7 жылдан кейін ғана жүгіне алады. Қайтадан. Және 3 жыл бойы, банкрот деп таныған күннен бастап, 3 жыл бойы қаржылық жағдайына мониторинг жүргізіп отырады. Енді осы тақырып бойынша, қазіргі таңда өздеріңіздің статистикалық мәліметтер болса, оны айтып кетсеңіз болады жалпы халықтың осы өтініш беруге деген легі қандай беріп жатқан халықтың? Қаншалықты шамамен? Қазір өтініштер беріліп жатыр. Халыққа қызмет көрсету орталықтарында келіп, сол жерден осы мәліметтер алып жатыр. Консультация. Бізге де келіп алып жатыр, мемлекеттік органдар, кірістер органдарына. Өтініштер беріліп жатыр, бірақ қазір қандай санын білмеймін. Кез келген тұлға өзін банкрот деп жариялау үшін арнайы өтініш беру керек. Енді осы жұмыстар арнайы қосымшалар арқылы жүзеге асырыла ма? Қосымшалар арқылы жүзеге асырылмайды өкінішке орай, бірақ бізде осы арнайы бекітілген формада өтінішті халыққа қызмет көрсету орталықтары қабылдай алады, электронды түрде де бере алады, және де мемлекет кірістер органдарына келіп, қағаз тасығышта табыстай ете алады өтінішті. Осы тұста енді жалпы біз айтып отқан тақырыптағы түрлі өтініштер болады, халық тарапынан түсетін мемлекеттік қызметтерге жаңа өзіңіз тоқталып өттіңіз. Арнайы қосымша арқылы жүзеге асатын 14 мемлекеттік қызмет түрі бар осы арнайы платформада. Осылардың ішіндегі бір-екеуіне тоқталып өтсеңіз, қандай қызметтер көрсетіледі? Осы өтінішті банкроттық деп танылу туралы соттан тыс өтінішті қағаз тасығышты халыққа қызмет көрсету орталықтарында тапсыруға болады, және де мемлекеттік кірістер органдарына келіп қағаз тасығышты тапсыруға болады. Электронды түрде жаңа айтылып кеткен мобильді қосымша арқылы, есалық азамат арқылы тапсыруға болады, және де электрондық үкімет веб-порталы арқылы электронды түрде тапсыруға болады. Енді жаңағы айтып өткен арнайы 14 қосымшада халыққа көрсетілетін 14 мемлекеттік қызмет түрін айтып өттіңіз, осыларға тоқталып өтсеңіз ішіндегі бір-екеуіне. Ең біріншісі осы жеке тұлғалардың салықтары, мүлік және көлік және жер салықтары туралы мәліметті алуға болады. Көлік салығын есептеуге болады. Мерзімнен ертерек төлеуге де болады, яғни есептеп. Келесі, егер артық төленген төлемдер болатын болса, оның ішіне басқа да міндетті төлемдер кіреді. Оны арнайы өтініштің формасы арқылы, соны толтыру арқылы, осы есалық азамат арқылы толтырылып жіберіледі. Реквизиттерін көрсетеді, сол арқылы ол өтініш берген тұлғаның банктік шотына қайтарылып беріледі. Осы екінші қызмет. Және де жеке кәсіпкер ретінде тіркелгісі келетін болса, есалық азамат арқылы өтініш бере алады. Және де тағы басқа да қызметтер бар. Енді өзіңіз айтып өткенде, біз дәл қазір есалық азамат қосымшасына тоқталып отырмыз. Одан бөлек арнайы порталдар бар, көптеген қосымшалар бар. Осылар туралы шағына ақпарат беріп өтсеңіз. Салық төлеушінің электронды кабинеті атап өткенде де. Бұл сайтқа кіру үшін электронды цифрлық кілт керек, немесе SMS пароль. Халыққа қызмет көрсету орталығында, егер сіздің иініңізге нөмір бекітілген болса, сол нөмірге SMS код жіберілетті, сол кіруге болады. Ол жерде салық нысандарының барлық түрін тапсыруға болады.
және де егер біз тұлғаларға, салық төлеушілерге хабарлама жіберетін болсақ, осы электрондық кабинетке келіп түседі. Одан кейін ЕГОВ мобильді қосымшалары бар. Ол жерден де осы салық органдарының барлық қызметін алуға болады электронды түрде. Енді жалпы салық туралы халық тарапынан келетін сұрақтар өте көп. Солардың ішінде жаңа өзіңіз бір сөзіңізде арнайы категориядағы тұлғалар көптеген жеңілдіктерге ие болады. Оған біз жаңа көлік салығында жатқыздық. Одан бөлек зейнеткерлерге қандай жеңілдіктер бар? Зейнеткерлерге, жалғыз басты зейнеткерлерге бізде жеңілдіктер қарастырылған мүлік салығы бойынша. Уәкілетті органдар құнын белгілейді мүліктің. Сол мүлікке арнайы салық ставкасы салу арқылы салығы есептелінеді. Осы уәкілетті органдардың бекіткен құнынан 1000 айлық есептік көрсеткіш жеңілдік жасалынады. Бұлай түсіндіріп кететін болса, айталық бір пәтер құны 10 миллион болатын болса, сол 10 миллионнан 1000 айлық есептік көрсеткіш бізде осы жылдың айлық есептік көрсеткішімен 3 миллион 450 мың теңге. 3 миллион 450 мың теңге 10 миллионнан алынады да, қалған сомасына ғана салық салынады. Бізге берген уақытта осымен тәмәм, өз кезегіне жетті. Қымбатты көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Ақтөбе қаласы бойынша мемлекеттік басқарма басшысының орынбасары Нұрсұлтан Тойбазарұлы. Келгеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Қымбатты көрермен, осымен елге қызмет хабары тәмәм. Келесі кездескенше аман саулықта болайық.